Баршаңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздерге тағы да Трендиол сайтына және онда жақсы логистикалық компания табу, яғни карго табу және де тыйым салынған алуға болмайтын заттар туралы айтып өтемін. Жалпы Трендиол сайтында кез келген затты демей-ақ қояйын, көптеген заттарды сатып алуға болады және тыйым салынған заттар да болады. Сіз Трендиол сайтынан зат сатып алу үшін ең бірінші өте сенімді карго табуыңыз қажет. Яғни Трендиол регистрациясы қарапайым болғанымен адрес енгізу барысында сізге міндетті түрде карго қажет болады. Ал каргоны жақсысын табу бұл өте маңызды, яғни алдағы уақытта кез келген затыңызды қолыңызға сенімді түрде жеткізу үшін сізге логистикалық компаниямен жұмыс жасау қажет болады. Сонымен біздің Қазақстанда 5, 6 немесе 3-4 көлемде ғана өте сенімді деп айтуға болатын карголар жұмыс жасап жатыр дәл қазіргі сәтте. Бірақ олардың тарифтері немесе өзінің қызмет көрсетуі әртүрлі деңгейде болып табылады. Сонымен ең бірінші сіз Трендиол сайтына регистрация жасап тіркелдіңіз, одан кейін сенімді карго компаниясымен жұмыс жасадыңыз, яғни келісімге келіп, сол компанияға код сатып аласыз, немесе ол кейбір карголарда тегін болуы мүмкін. Осыдан кейін ғана қорықпай зат сатып алуға берулеріңізге болады. Енді достар, Трендиол сайтынан алуға болмайтын заттар да өте көп. Мысалы, сіздер бұл сайттан ақшасын төлеп затты алып қойдыңыздар, ол сіздердің сатушы оны карголарыңыздың мекен-жайына апарып берді, бірақ бұл затты сіздер өз қолдарыңызға қарай ала алмайсыздар. Неліктен? Себебі шекарадан өтпейтін заттар болады. Ол қандай заттар? Мысалға, қазір біз категория бөліміне кірейік. Осы тұсқа кіретін болса, қараңыздар, бұл жерде барлық заттарды шығарып қойған. Енді бұл жерден сіздер не ала алмайсыздар? Төгілетін сұйық заттардың кез келген түрін ала алмайсыздар. Немесе шыны заттардың кез келген түрлерін ала алмауларыңыз мүмкін. Ол әрине сіз жұмыс жасайтын каргоға байланысты. Одан кейін сіздерге көп карго негізінен алтын тасымалдау мүмкіндігіне ие бола алмайды, яғни шекарадан алтын өте алмайды. Бірақ шекарадан алтын өте алатын да тікелей осы Трендиол арқылы заказ берсеңіздер де болатын логистикалық компаниялар бар. Сонымен қатар ноутбук, телефон және тағы да басқа электроникалар, яғни қымбат техникалық заттарды сіздер сатып ала алмайсыздар. Және Трендиолдан тағы да басқа косметикалық заттарды тыйым салынған карголар бар. Яғни бұл косметикалық заттар тасымалдау барысында төгілуі мүмкін, бұзылуы мүмкін. Осындай заттарды тасымалдауға болмайды. Кейде тұрмыстық заттардың кей түрлеріне байланысты тасымалдауға тыйым салынған. Және әртүрлі діни кітаптар, діни бағыттағы заттарды да тасымалдауға тыйым салынған карго компаниялары болады. Және сіздер бұл Трендиол сайтынан Хисли маркет, Емек, одан кейін Трендиол Go деген бөлімдерге кіріп қарасаңыздар, осы елдегі тағамдық заттарға тап боласыздар, немесе супермаркеттегі тағамдық заттарды көрулеріңізге болады. Бірақ бұл жерден бұл заттарға тапсырыс бермейсіздер. Әрине 10-15 күндеп сіздер бұл заттарға қол жеткізе алмайсыздар достар. Сонымен сенімді зат сатып алу үшін ең бірінші жақсы логистикалық компанияны табыңыздар және үнемі зат сатып аларда оның қандай заттарға тыйым салынғанын жақсылап біліп алыңыздар. Одан кейін достар, Трендиол сайтында заказ берген кезде возврат жасау мүмкіндігі болмайды. Сондықтан сенімді дүкендермен, сенімді сатушылармен сатып алыңыздар. Егер сатушыдан түсінбей тұрған жерлеріңіз болса, жазу арқылы сұрап біліп, ол қазір бар ма, сізге керекті размері бар ма, соның барлығын біліп алыңыздар. Кейде сатушылар сол размер сайтта бар болып көрінгенімен сізге салып жіберерде ол размер болмай, сізге үлкен немесе кіші размерде салып жіберуі мүмкін. Олар біледі, возврат жасау мүмкіндігі сізде жоқ екендігін. Сондықтан достар, Трендиол сайтымен жұмыс жасағанда осы нәрселерді ескергендеріңіз дұрыс болады. Келесі сабақтарда кездескенше аман болыңыздар. Егер сіздерге ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.